тас бұлақты қырылған қызыл әскер ұларбек лиұлыәхисса қызылдар жағы генерал ло шайүйдің отыз әскерімен сарғамысты қазақ мергендерінің қолынан қаза тапқан хабарын орталыққа қорқа қорқа мәлімдеді шинжяң өңіріндегі жағдайға бейжіңнің басы қатқанына біраз уақыт болған үйірлі көкжал оспан батырды қалай арқына көндіріп батсаймақтағы аймақтағы соғыс өртін өшіру үшін Мәскеу мәскеумен сталинмен жиі байланыста болды алтай іле тарбағатай бетін жайлаған миллионға жуық қазақ пен қашқар тұрпан ақсу құмында дауыл алдындағы мұхиттар толқып тұрған 5-6 миллион ұйғыр қосылып жорық дабылын қақса батыс аймақ сөзсіз қолдан кетер еді орталықта шұғыл жиын ашылып ірімжіге табан тіреген генерал Уан жын әскері және үш аймақ бағытын мұқият бақылау қалсын. жер жағдайы картаға түсіріліп оспан сарбаздары шоғырланған өңірлер күнді түні назарда болсын жергілікті халықтың жүрегін өздерің бұрыңдар олардан бас шалдыңдар, оспанды және сарбаздарын мейлінше қан құлы жауыз надан халықты тонаушы жыртқыш етіп көрсетіңдер деген жеделхат жіберілді Сарқамыстағы қырғын оспан батыр мен қызылдардың арасында сабақталып тұрған белгісіз бір жіптің кесілуін жеделдетті соған қоса Нұрғожай батыр естелігінде жазғандай ара елшілікте жүрген зәйгішіңдердің оспанды ірімжігі екінші рет шақырған Уан Жының сәлемін әкелу етті. ол сәлемінде оспан бізге келсін менің күш қуатымды көрсін көп болса жаныңда мың үй бар шығар бір үйге бір аэропланнан жіберемін деп доқ көрсетуі от үстіне май құйған осыны сәлемге қарсы оспанның менің ұлттық тәуелсіздік құқығымды танысаң барам егер шыңжаңның ұлттық тәуелсіздігін танымай баса билеймін жұтам десең келіп жұтып бақ деп жауап беруінен кейін ашық жаулық басталды генерал уаң жын жасақтаған екпінділер тобы қару жарағын сайлап оспан батырдың ізіне түсті алдында ұйғыр сәлім молла бастап келген елшілер оспан қонысын егжей тек желі зерттеген алып бара жатқан қалың сарбазы да қауіп төндіре қоятын ауыр қарулар да көрінбейді жол бойы кездеске мал шауылдар сияқты бұлар да көгіне қозы желде қолыны байлаулы бейқам жатқан ел екен тек батырдың сегіз қанат ордасын күзеткен түстері суық еңгезердей мергендерді көріп сәлсескенген біздің жер қайысқан қалың әскер тау таудың қуысында бөліне қонған аз қазақты бір ай ішінде жайпап қалғанын дегенімізге көндіріп аламыз деген ойға да келген алайда уаң жынның ойлағаны мүлде керісінше шықты ішкі қытайды қызыл өрттей жайпаған жапон әскерімен де халықтық партия армиясымен ұзақ жыл соғысып мол тәжірибе жинаған үш мыңдық екпінділер тобы құмыл мен баркөл арасын қанша шарлағанымен уысына ештеңе іліктіре алмады өйткені тау мен дала соғысына әбден жатылған оспан батыр сарбаздары ешқашан үлкен топ болып жүрмейтін 5-10 немесе 15 адамнан ары қарай көбейтпейді Кәрлер мен қатын баланы таудың ең күдір көзге түспейтін қаға беріс қойнауларына қондырып аты жүйрік көзі өткір жас мергендерге күзеттіреді де өздері аң атып барлауда жүреді оларды мың сан әскермен келіп басып қаламыз деуі бос оның үстінде жері күдір ішуге жарар суы бар бұлақ бастаулар шанда бір кезігетін ауарай қолайсыз мекенге үйренсе алмаған қызыл арменің десі қайтып тебіні бәсеңдеген генерал Лоша үйдің аянышты өлімі де үрейін ұшыра бастаған қазақтардың мергендігі соғысқа аса шеберлігі жайында өз іштерінде де небір аңызға бергісіз әңгімелер тарап қазақ десе жын пері көргеннен бетер зәресі ұшатын күйге түскен қара нөпір топпен тау тасты кезіп құр босқа сандалып амалы таусылған қызылдар екпінділер тобын 200-300-ден бөліп сай салаға жіберудің қамын жасады жер жағдайы сызылған карталар таратылып төрт төңіректің сырын бес саусағындай білетін саудагерлер мен аңшыларға жол бастатты тарихаттан бері қытайдан батыс шекарасы саналатын ныыңшия гансудан қарай өтетін негізгі өткелдің бірі қытайша шиңшиңшия деген қазақтар қолтары деп атайтын үлкен қысаң еді маңайын тазығыр таулар мен сусыз бетпақ дала қоршаған ен құлан қақ сол қысаңда жаратушының құдіретімен қандай қуаңшылық жылдарда су алмайтын жалғыз ғана бұлақ бар мыңдаған жылдар бойы жібек жолы бойымен шығыстан батысқа батыстан шығысқа шұбаған керуендер мен суыт жүрген жолаушылар осы бұлақ бойына келіп тыныс алып жан шақыратын алдағы сапарға су қорын толықтайтын өзге бастау көздер алыста ұлы таулардың жыра жып қылында. жер сырын білмейтін адам шөлден қатала өлер қазақтар қысаңдағы сол су көзін тасбұлақ деп атап ары бері өткенде жағасындағы бұталарға ақтық байлап кететін ал тау арасынан қиыр шұбап жататын қаражолдың жан жағындағы шұғыл айланбалар мен ұрымтал тұстарға кезінде халықтық партияның әскерлері тастан қалып көптеп окоп тұрғызған мақсаты арғы қытай мен шинжяң арасын жалғайтын осына олы жолға бақылауды күшейту үшін қызылдармен соғыс кезінде сол окоптардың қазақ сарбаздарына көп пайдасы тиді осы төңіректі биыл керей ішіндегі сарбас руы мекендеген жігіттері шетінен жырынды жортуылшы мергендер топ басын дөкей жанымхан қасен деген қас мергендер бастайтын қызыл арменің үш мыңдық екпінділер тобынан бөлінген 200 жүз таңдаулы әскер баркөл жағына апарар жалғыз жол осы қысаңнан өтіп қанамбар тауына бекінген оспан батырдың ізіне түспек еді қос мерген өтей жаным хан дала отына кеше атып алған құланның боршасын былқытып асып қойып жігіттерге ат тағылатып отырған түсмезенде шығыс шақ күнгейге ең биік шоқыдағы көне Акопқа екі жігітмен дүрбі тартыпға кеткен қасен мергеннен хабар келді. икнің көн артынан қаздай тізіліп алты үлкен көңке келе -кө жатыр Тола, сарала кейінген әскер тасбұаа тайшаптырым жер қалды деді хабаршы бұл хабарды естігенде жігіттер төбесінен жасын түскенде қатты састы себебі таспылақтың астыңы жағындағы обалының татырына кеше ғана көш ғшұын байлаған Балашағаның шағаның бәр сонда бейқам жатыр. абылайша мен қара қостарын ғана тігіп қанамбар тауындағы елдің соңынан қуа көшпек болған Дау шедер аралық тастап қонған он үй онда кебіспай мен әнісі ғана күзетті. Екеу қанша батыр болса да қалың жауға қарсы еш қайран қыла мыналардың беталысы жаман ауылға жетсе жас кәрі демей түгел қырып тастар өлсек шейіт тірі қалсақ қазы болармыз түс ауып кетті күн батқанша осы қысаңнан шығармай тіл қалдырмай түгел көзін құртайық Сапсаңдар, жігіттер қанша тез қимылдасақ сонша тез жеңеміз деді жас үлкен дөкей мерген.